аға, енді деген осы WhatsApp туралы көп сұрақтар келіп жатыр, соны оқып берсем сізге. Мұны. Ассалаумалейкум аға, ағаға қояр сұрақтарымыз дейді. Алланың 99 есімі туралы және де басқа есімдері Құрандағы құпия ілім туралы айтса, мысалы Бақара сүресінде Алиф Ләм Мим деп басталады, осы туралы айтса, құпия ілімге қалай жалғанады? Сіздерге Алла разы болсын. Аллаға, ағаға сәлем айтыңыздар дейді. Міне, ол өте орынды сұрақ. Мына 99 есім туралы жаңа біз айтып отырмыз, адамның түсіну қабілеті, махаббат. Сон Мұхаммед пайғамбарымыз не деп айтқан? Мына адам махаббаттың Алла тағала 100 сипатын жаратқан деген, соның біреуін ғана адамдарға көрсеткенде қалған 99 жасырын тұр деген. Осы 99 жасырын тұр, біз мына тасбих тартамыз, осының бәрі неге біздің осы жаңағы түсіну қабілетіміз, біздің жаңағы айнатқанда ол ғылымның жүйелері ғой, ғылымның порталдары. Әрбір осы тұрған 99 енді осы біздің ғылымның порталдары. Енді сол 99 есімге ол біздің әулиемелер бар. Әрбір әулие қазір бір жүз үш әулие бар қазақ несінде. Яғни әрқайсы бір түсінік олардың тұрған. Сол жүйеге жалғануға біз әулиемелер арқылы ғана жалғанамыз. Сондықтан 99 енді мынау кімнің атасы пәлен әулие, мысалы Ахмет Яссауи деген өзі сол 99 есімнің қаншасы сонда тұр, порталы тұр. Арыстан баба десе қаншасы порталы тұр осына. Осылай осылай деді да, бірақ енді сол порталдардың бәрін біз бірден барып Арыстан бабадан ала алмаймыз. Оған тағы да онан кейін қаншама әулиелер тараған. Соны біз енді қарапайымдап өзіміз мына бес ата дейміз, негізі осылай біз әулиелер арқылы осы жалғанып аламыз. Көркем есім деген өзі Аллаға біз соған ат қоямыз, сол атқа жазылады. Қазір сенің атың Айболат болатын болса, енді өлгеннен кейін саған сол қана 99 көркем есімнен мирас болады. Қаншасын сен меңгере аласың мінекей. Сондықтан мынау өлілер арқылы разыма тірі баймас дегеннің өзінде де мән сонда тұр. Көркем есім. Енді бұл жерде бұл көркем есім немен байланысты? Біздің жанымызбен емес, бұл рухпен байланысты. Мына жан мен рухты екі түрлі бір не қылу керек, мына түсінуге тырысу керек. Ал жанға оны жанға көркем есім жазылмайды, Алланың ілімі жазылады. Жаңа ілім деген сөзіне құпия ілім жанға жазылады. Сол құпия ілімді жанды оның бәрін біз оқып тірі кезінде әулиелер соны алып кетті, жанға шәкәрім атамызға дейін миғражға шыққан, бірақ оны ешкімге түсіндіре алмады. Өйткені ол жандағы құпия ілім ғой. Соны өлгеннен кейін сол қазіргі бізге беріліп жатқан, мына жанымызға оқылып жатқан, біздің жанымызға жазылып жатқандардың бәрі сол әулие әмбиелердің жанындағы ақпараттар. Біз енді оны кәдімгі енді Алланың қасынан алды деген сөз, олар Алланың алдындағы өзінің пайғамбарының артында сапқа тұрған елшілікте тұрғандар. Жаңа екінші сұрағы дейді, мен жауап бергендей болды, енді құпия ілімге қалай жалғанады дейді. Құпия ілімге қалай жалғанады дейді. Енді құпия жаңа айтқан құпия ілімге осы түс аян уақия арқылы жалғанады. Тазалық не болу керек? Құпия ілімді енді ол қандай енді құпия ілім дегенде, қазір біз енді оқып жатырмыз неше түрлі осылардың бәрін ілімнің деректері ғой, бірақ оның ішінде қарсылығы да бар, оның ішінде дұрыс еместі де бар, мысалы оның ішінде дұрыс та бар. Соны бұны бәйшешек бақшасы деген, яғни бәйшешек, оның ішінде жылан да бар, тікен де бар, шәкәрім затам. Оның ішінде сол тікен мен жыланнан қорқатын болсаң, онда сен саламға тойған есек болдың дейді. Жақсы, екінші сұрақ. Мысалы дейді, он ата аян берді, барлығына мал союға болады ма, немесе ақшалай берсем бола ма, немесе мұқтаж адамға берейін бе? Малды соя беру қаншалықты дұрыс дейді. Енді егерде Құран оқылып сойылған малдың, мына атаған Құран оқылып сойылған малдың оның ешқандай да бір артығы жоқ та, бірақ ысырап қылмаңдар деген, оның өзінің әр нәрсенің өзінің орнымен жасалу керек та. Енді бұндай жағдайда біз не істейміз? Енді келген көп адамдар келіп жатады, біздің алдымыздан өтіп жатады. Оны әруақтар өзі сенің жағдайыңа қарап, сеніңе қарап есептеп тұр да, кімге қай уақытта сойылу керек, бұны негізі ордалары арқылы атқару керек та. Жалпы енді негізі мынау біз енді 41 періште бар бізде, жалғанып тұр 40 періште. Біз соның бәріне де мына малдың қаны арқылы жалғанымыз керек, тазаруымыз керек. Сондықтан қазір 41 әулиені өту керек деген бір ата жолында бар. Бірақ сенен 41 әулиеге 41 қой соя алмайсың ғой. Соны тек қана бір ғана малыңды құрбандығыңды атайсың, сосын көппен бірге барасың, 41 әулиені өтесің. Сол сенің қасыңдағы мысалы 20-дан бірге шықсаң, 20 адам
сол ана құрбандығы ортаққа неғылады да, сен әр қайсымыз 20-20 құрбандық салғандай боламыз. Мал соя беру қажет емес. Қажет емес, оны малды ол, оны мына өзі көрсетеді, аянмен көрсетеді. Мына ордаларда мына немен түседі, дерек аруақта мандай нелден кімге садақа беру керек, кімге қандай жағдай беру керек. Ал бірақ өзің садақа бергің келсе, өзің бір құрбандық бергің келсе, бір ретінде жүрсің, оған жомарттықтан ешкім тыймайды, оған ешкім кедей болып қалмайды. Ол өзің ақылына қарай шешу керек та, жағдайына қарай. Жақсы. Үшінші сұрақ, мысалы, басқа елде жатқан киелі аруақ аян берді. Кезінде атағы шыққан, бірақ басқа дін өкілі болған, мұсылман болмаған. Ол адамға зиратқа баруға бола ма? Және ол адамға Құран бағыштауға бола ма дейді. Енді көрдіңдер ме? Бұл жерде біздің қазір осы пікір таласта бір неде мына мұсылман мұсылман емес деген бір не атта, намаз оқыса мұсылман, мына жалпы адам баласы мұсылман болып келеді өмірге. Өйткені біз Алланың алдынан келдік пе? Ол жақта өйткені сенің жан христиандан келген шығарсың. Мүмкін сен еврейден келген шығар. Жан деген өзі Алланың мүлкі ғой ол. Алланың қолы ол дүниесі. Сондықтан біз жанымыз кімнен келген біз білмейміз, негірден келді ме, Қытайдан келді ме, арғы бетте. Мен осының жақындағына бір тарихатшылармен пікір таласқа болып қалдым да, біз өмірге өзіміздің мына дінсіз келеміз. Дінсіз келеміз. Бізде бала болғаннан бізде дін болмайды, балада дін жоқ. Ол дін болмайды. Сосын ол балаға дін беріледі, ол жанмен бірге. Жазылады дін. Жанмен бірге сол дінді орындау арқылы біз енді қайттан дінсіздік жағдайға өтеміз. Яғни Алланың қасында дін жоқ. Енді соған айтады, мен осыны айтсам қалай Алланың қасында арғы бетке мысалы ақыретте дін жоқ. Егер ақыретте дін болатын болса, оның діннің неше түрлі ана қарсылықтар, неше топтар болу керек та. Алланың қасында ол таза ақылға бағынады. Яғни таза ақылда дін болмайды. Алла Тағаланың беріп отқан ақылдарында онда дін жоқ. Дін біздің мына тіршіліктер біздер үшін ғана керек. Дінді біз осы дін арқылы міне енді қандық осының тағы да бір қателік неден туындап жатыр. Жұрттың бір діннен шошиды. Бізге анау дін керек емес, мынау дін керек емес деп. Бізге сосын тағы бір дінге байлап қойып, осы секта, кешем, салафизм неден шығып жатыр. Осылардың бәрі әр бір адам өз дінін өзі басқара алмағандан туады. Міне біз ақылменен өз дінімізді басқаруымыз керек, соны үйрету керек. Әр адам өзінің діні бар. Мінекей. Дін неге? Ол дін жаның. Қазақта бар дін жаның. Сен өз жаныңды яғни Құран бағыштауға болады, Құран оқуға болады. Әрине, осындай бір жағдай болып жатыр. Қазір енді маған неден түседі? Мына Иван, Сергей, сондай бір аянмен көрсетеді. Мен олар неге бақсамайды? Зиратқа баруға бола ма дейсіз ол? Болады, зиратқа барамын. Болашақ біз ол деген мұсылман емес бірақ. Жоқ, мұсылман емес, жаңағыда тағы айттым, бәрі мұсылман, әлемнің бәрі мұсылман, бәрі исламға. Яғни оларда барып жаңағы діні басқа болса да барып Құран бағыштауға болады. Иә, енді қараса, Құранда ашықтан ашық тұрып, Құран Тәуратты қайталайды деген. Құран Тәуратты қайталайды деген ашық аят тұр ғой. Демек, енді олай болса, Тәураттың өзі Құран емес пе? Басқа дін өкілі болса да сонда болып тұр. Әрине ол бәрі бір ислам ғой. Исламның бірлігі дегенің өзі осы тәураттықтар, забурлықтар, мынау буддалықтардың бәрі осы айналып келгенде Құраннан тараған, Құран бастан адам атамдарымыздан бері жалғасып келе жатқан осы біртұтас ислам екенін түсіндіру керек те халыққа. Соның бәрі тармақтары ғой айналып келгенде. Құранның тармақтары ол Будда болсын. Сондықтан біз ана Буддасы болсын, мына Тәураты болсын, солардың ішінен біз енді тек қана осы арабтарға Мұхаммед пайғамбарымыз үйреткеннен басқа болған жоқ. Біз солардың ішінде құндылықтарын жинауымыз керек бір жерге. Бір ортаға салу керек бір қазанға. Сол неге мысалы Тәурат мысалы имандылық тұрғысынан бізден христиандар әлдеқайда артық тұр. Олар көшеде олардың ит жатқанын көресің бе, өліп жатқанын? Я мысықнер, олар жан жануарға дейін неғылады. Олар табиғатты аялай біледі. А біз ең бір керемет осы қазақ халқы керінше біз табиғатты қазір қиратып жатырмыз. Көшеге қарасаң, өткенде мен бір пойызда келе жатып, неден түстім, Түркістаннан қарасам, коробкамен әкеліп, күшіктерді әкеліп тастап кетті. Қар жауып тұр анау. Сол жерде ана дереу бір нан сатып алдым да, ана үзіп ана күшіктерге салып кеттім да анау. Жоқ деймін, сол неге? Осы біздің имансыздығымыз мінекей. Ана күшіктерді әкеліп ана жерге тастап кетті, коробканың ішіне салып. Адам шыққа жатпайды ол. Онда адамның жаны ғой, ол да адам ғой. Жақсы аға, келесі сұрақ. Келесі сұрақ, тырнақ алу, ғұсыл алу, қай күндері алу керек? Дүйсенбі, бейсенбі, жұма күндері
тырнақ алу қаншалықты дұрыс дейді. Жаңа айтып кеттік өте мысалы. Иә, айтып кетті ол Алланың, ал бұл жерде мына бір әуле пәлен қазір неден пайда болады шариғатта? Бір әулеге өзі оның бір күні төртінші күн алған шығар, бір әуле бір сәрсенбінің сәтін алған шығар, бір әулелер бір осы неған шығып оның бірінші күн болған шығар. Әр адам өзінің бір күні бар ғой, тазалық күні. Сондықтан мысалы мен бесінші күн аламын шашымды да тырнағымды немді, ал оған үлгере алмай қалсам кез келген күн ала беремін. Оған бола үлкен бір не жасауға болмайды. Онда біз сол тырнақ алғаннан, шаш алғаннан бір біз керемет болып кетпейміз. Бұл тазалық болып өсірмеу керек. Егер сен тырнағың өсіп тұратын болса, сен соны жаңағы тырнақты, шашты лақтырып тастауға бола ма? Жоқ, болмайды. Бұны міндет, бұны адамның сол ақпарат қой. Енді бұл тырнақ шаш туралы мынандай істеймін, жағы жібереміз не істеймін, мынандай енді не бар оған. Қазір ғылымда мына түкірігін алып, бір адамның түкірігін алып, сол түкірікті 500 шақырымға адамда барып, анаған бір қуанышты бірдеме көрсетсе, ана сол түкірігі соған ана сол қуаныштың несі эмоция дейді пайда болған екен. Соны енді ана іренішсе түкірікте сондай пайда болған. Соған енді таба алмай жатыр да, сонда 500 шақырымнан ана түкірікке ол қалай анамен байланысып тұр деген. Сондықтан біздің әрбіріміз әжетханаға барған бүкіл нәрселеріміз, бізден шыққан нәрселеріміз бәрінде біз өзімізге қайтып келеді. Ақыреттің бәріміз бізбен байланысты. Енді сондықтан сен тырнағыңда, шашыңда неге онда ақпарат болмайды түкірігіңде тұрған кезде? Сондықтан ол ақпарат, оны жасырып тастау керек. Я басқа ол кез келген жерге тастайды. Жағы жүрігі ола ма? Енді өртемеген қалада не істейді енді оны? Жинай ма, не істейді? Мен мысалы аламын да орныға лақтырып тастаймын жаңағы. Енді ол контейнерге кетеді жаңағы мусорға. Енді әркімнің өзінің тазалығына байланысты ғой. Енді жұрттың бәріне сен ана әуленің істеген істетуге болмайды да. Мен тырнағымды немді тастамаймын, өйткені болмайды, өйткені ол маған әсер береді. Жақсы. Ал мүмкін қалғандардың әсері болмайды, бірақ кез келген жерге тастамау керек та, жасыру керек. Мүмкін мусорный неге таста сен ана қоқыс жәшігіне, бірақ соны орап қағазбен сөйтіп тастайды. Дұрыс, сөйтіп тастаймыз иә. Сөйтіп тастау керек. Жақсы аға, келесі сұрақ. Так. Ағаға сұрақ дейді. Әйел адам асат аяқ ұстап зікір салуға бола ма дейді? Міне осы жағы қазір қате, бұрынғы қарабақшылықтың өзіменен ол әйел адам түгі қазір мына зікір, осы асат аяқ ұстау дегеннің өзі оған міндетті түрде оған бір ана өзің өзің толық қуатты болу керек, мына жындарға қарсы тұратындай болу керек. Шәкәрім атамыздың айтқан ғой, жаңағы неге жастар салмасын, кәпір жын келіп қалмасын деп. Мен осындай өткенде де айттым, мынау Яссауи тонда айқайлап зікір салады ғой әйелдер. Сол кезде есіктің алдында ит шынжырын өз жерде үріп, ертеңі кіріп алып, ақырында ана балдар жылап қашып сондай не болады да. Оны ана айқайлап әйелдерге мынау зікір салу деген ол тіптен әбестік болып болмайды. Өйткені әйелдер ешқашан да жынға қарсы тұра алмайды. Әйелдердің өрісі теріс қарай айналады. Еркектердің өрісі оңға қарай сағат тілімен бағыттасыңыз. Әйелдердің бас сағат тіліне қарсы айналады да, ол ішкі өріске жатады. Сондықтан әйелдерге осындай мынау тіптен қамшының өзін біз неге тыйым саламыз. Еркектерді мейлі сен керемет аққу бола бер, мен сен қасиетті бола бер, анау келген еркекті қамшыламайсың деп. Өйткені еркектің ол еркекті қорған болады, ол еркекті қандай не болмасын. Яғни әйел адам еркекті қамшыла алмайды. Болмайды. Әйел адам еркек тазартуға болмайды. Жаңағы сол асат аяқ ұстап зікір салдым деген оның бәрі ол дұрыс емес. Оны кім оны неғып жүрген қайдам, ол болмайды. Асат аяқ ол тек қана еркекке де тән, оның өзінде де ол еркек соған пісіп жетілу керек, онда тақуалық болу керек, онда бой өріс толық беру, ана жындарға қарсы тұруға ол соғындай сом дәрежесі болу керек. Жақсы аға, түсінікті. Аха, түсінікті. Енді аға қамшы туралы айтып кеттік, соған міне бір сұрақ келіп тұр. Айболат аға, осы мені атаға айтып көріңізші, мені қамшы өруге шәкіртке ала ма дейді. Бұның бәрі енді бұны көбісі айтады, мен енді шәкірт боламын деген сияқты. Маған көп сауалдар айтады, мен сізге шәкірт дейім. Мен айтам, айналайын, ол болмайды. Шәкірт сен қазір, мен сені шәкірт қылып сені бір пәленге жеткіземін деп айта алмаймын. Өйткені мына өмірдің өзі ұстаз ғой, өмірі өзі ата бабаның әруағы ұстаз. Әркім өзінің өмірдің өзіне лайықты сатысына өту керек, бала шаға асырау керек, оның қиын соңынан өтуі керек. Соны уақыт келеді, сол уақыттарда барып өзіне біреуді жетекші қылып алып соған еруін. Енді мына қамшы өруге тура келетін болса, менің өзім қамшы ұстап 9 жыл қамшы ұстап кезінде біз мынау
әр жерден сатып аламыз, соны қайттан не қыламыз, ол тарқатылып кетеді, оны өзі қиылып кетеді, соны тоқи алмаймыз, әбден сондай жағдайға жеттік міне. Сосын мал сабайтын қамшымен сабап жүрдік бір-бірімізді. Сөйтіп жүрген 9 жылға жақындаған кезде маған бір күн аянмен көрсетті. Енді сен қамшы ұр деді. Қамшы ұр деді, таңертең тұра салдым да, сол орда тарқатылған қамшы ұр еді. Әшейінде көре алмайдым, соны бір 10-15 минуттың ішінде өріп тастадым да. Өзім таң қалдым, сонан сөйте-сөйте 9 түрлі қамшы болады деді. Сол 9 түрлі қамшыны мен енді ойладым, мынау түрмен көріп көрдім, сөйтсем ол қамшының мінезі екен. Соның өзін бір 5-6-7-8 жыл өткеннен кейін енді түсініп отырмын да. Сондықтан бұл қамшыны ол мен оны Құдай өзі рұқсат береді, бірақ ол үшін қамшыны көру үшін адамда сол қолда сол қуат болу керек. Сол мына әуелі мына қамшы көруден бір қамшы ұстап, сол ана ауруларды емдеп, сол аурудың аурумен өзің ауырып көруің керек. Ана ауруды сен өзіңе аласың. Соның өрісін аласың тазарып, соны әбден шынығып өту керек. Сол уақыттар өткен кезде Алла Тағала сенің қолында соған мына қамшыға беретін сонда қуат пайда болады. Ол кез келген адам өретіндер көп қой өнерлі, бірақ оған дәл андай ол қуат бермегенсің, ол емдік қамшы болмайды. Қазір кейде өнеп отқан менде бір жағдай болды. Мына Қаримолда Баян Баятаның басынан алған екен қамшыны, сөз жүрін көрген қой енді онда. Сөйтіп мынау деген аю қамшы керемет деп сөйтіп не қылды. Қарасам жақсы, жақсы тоқылған бір өнерлі жігіт екен. Енді соны мен осы емге пайдалансам қайта-қайта аянмен көрсетеді. Өзің қамшың ұста деп ақтан. Сосын болмағаннан кейін өзім қамшыны ұстасам, сонда барып түсіндім. Анау өзім қамшым кәдімгі әңгіме айтып тұр да, жеп жеңіл ана қамшылаған адам өзі тез не қылып жатыр. Сондықтан ана қамшының да өзінің кезі болады өрген адам. Сондықтан лайымды ондай ниеттенсе Алланың ниетіне жетсін, бірақ әуелі қамшы ұстап мына ақ бақсылықты меңгеріп соның биігіне шығу керек, қолда қуат болу керек, оны дем салу дейді, қолды тазарту керек. Сонан кейін сосын қамшы ол қиын емес қой, ол бере береді, осылай өріп кетеді. Жақсы аға, солтүстіктен бір үлкен адам хабарласты. Мынаға жиені болар, немере сола ма екен, 5 жасар дейді, тілі шықпай қалды дейді да. Тілі шықпай қалды, не істеймін екен, білмей жүрмін дейді. Дәрігерлер жаңағы көмектесе алмай жатыр дейді. Соған көмегі тие ме екен дейді жаңағы. Оған бұл осындай аурулардың қандай аурулар Алла Тағала ауруды берсе, сол қиындық берсе, енді мына дене мүшесі кеміс болса, енді оны түзеу деген ол енді оен солай Алла Тағала жаратты, енді оған оны тілі шықпай жатыр, кішкентай бала дейді жаңағы. Оны тек қиын, енді тілі шықпай жатыр, ол енді оңай ғой. Қазақта оның ырымдары да көп, неде оның бәрі кілт бізде емес, кілт өзінде. Біз енді бізге қабырласын, мына неге жіберсін, сіз арқылы болсын жіберсін, біз соның алыстан не себебін, сәби баланы себебін біз жазамыз, не істеу керек. Өлкім мүмкін сол маңайда шығу керек. Яғни ол деген сәби баланың аты жөнін бәрін жазып берсін. Иә, туған күн аты жөнін жазып берсе, сол Құраннан не түседі, әруақ не айтады, сонымен жүру керек. Сосын енді қазір не, барлық қазір қазақтың қай кішкентай ауылында болсын, мына ордалары осы Құранмен жалғанған аққу сұңқарлар дайындауға болады. Солар арқылы оп оңайда әруақ бұны емдейтін, Құдай өзі емдейді әруақ арқылы. Әруақ деген уақыт қой, тағдыр. Тағдыр деген уақыт. Яғни уақыт емші, уақыт төреші дейді мінеге. Сондықтан олардың енді қазіргі уақытта мына тіл шығып қалған болса, көбінесе тағдырында уақыт жоғалтып алғандар да, ана уақыт келмей тұр. Соған уақытты тылсымнан алу керек Құдайдан. Уақыт шипа, уақыт ем. Ол немен бірге жүреді? Ол әруақпен жүреді, ол Құранмен жүреді. Яғни адамға сырқат белгісін қойып тұр. Е, сырқат белгісі ол қандай жағдай болып тұр? Білмеймін. Жақсы айтарыңыз. Әрбір бір жерде мынау қазір медицина сияқты емес, қазір ата жолының ерекшелігі, мысалы біреу бас ауырып кететін болса, сол 10 адам бас ауырып кететін болса, онына 10 түрлі амал жасалу керек мінекей. Жақсы аға. Бұл жерде бәрі амалда. Енді келесі сұрақ, жын ақыл қандай, яғни жан ақыл қандай? Мінекей енді осы бұл нақты нәрсе. Өткенде айттық қой, жын деген адам ол мына біздің әсершілдікпен байланысты. Қазір мынау біздің бір нәрсеге әсерсіздік, соны көргіміз келеді. Яғни жын ақылды, жан ақылды әрбір адамда бар ғой. Әрине, жынмен жан қарама қарсы әр уақытта. Мысалы, жанның түсі ақ, жынның түсі қара, әруақтың түсі қызыл. Мінеке, әр қайсының өз түсі бар, сандық өлшемі бар. Сол сияқты иман бөлек, сенім бөлек. Енді біздің қазіргі осы мына білімге, өнерге құштарымыз, білім осы кәдімгі неше түрлі музыка несінің бәрі осы, біз жыны қуат аламыз. Жын нәпсі ол қабылдаушы, өзін алушы, жаратушы. Бүкіл біздің нәпсіміз жынмен байланысты. Баста төрт жын бар: көру, есту, ойлау, сөйлеу. Мінекей сол сияқты біз жыныстық қуатымызды
ол да жынмен байланысты, мына бүйрекпен, яғни ол қара қуат, ақ пен қараны. Енді біздің енді мынау екінші мына таза ақылмен, яғни түсіну ұғымдылығымыз ол жанмен байланысты. Қазір яғни жан ақылда жаңағы не болмайды, жын болмайды, және де ол деген мейірімділікпен байланысты, махаббатпен байланысты, жын болмайды, кешірімділікпен байланысты. Жын мен мысалы ақ пен қараның қосындысы ғой, қарап отырсаң ақ пен қара бір бірін ешқашан да қосылмайды, қарама-қарсы ақтың да екі түрлі болады. Сондықтан мына жан жан менен жынның арасында ақыл тұрады міндетті түрде. Ақыл арқылы ғана, яғни су менен бір, мысалы жан сумен байланысты, жын отпен байланысты. Су мен отты қосыласың ба? Қосылмайды ғой. Ол жерде егер қосылған жағдайда үлкен бір құбылыс болады, жаңағы жарылыс болады, немесе бірін-бірін өшіреді. Сол сияқты жан менен жынды осылай қарастыру, ортасын не тұру керек? Ортасында мысалы су мен, енді айтып кетейін, су мен оттың ортасында не тұр? Екеуінде қан ағаш тұр. Су мен оттың арасында ағаш тұр. Ал енді сол бізден жан менен жынның ортасында тек тұр. Мына текті табу деген сол, тек дегеніміз тек ағаш дейді. Яғни ол мына ағаш емес материалдық тұрғында. Ол біздің сөздік тұрғыдағы. Мысалы біз енді қазір осыны қалай не болады? Міне осыдан туындайды. Қазір біз дейді үш тілменен балаларды үш тілмен өсіреміз дейді. Саясат кіріп барады. Жоқ, саясат емес қой. Бұл тұрған ғылым ғой. Үш тілмен өсіреміз. Яғни оның тегі ағашы, ағашы үш түрлі нәрсемен қоректенеді. Үш түрлі сөзбен, көрдіңіз ба? Енді үш түрлі сөзбен қоректенеді 13 жасқа дейін келген кезде, егер де оның басымдылығы, енді мысалы жын қуаты, жын қуаты ол немен байланысты? Бұрын ағылшындармен байланысты болып тұрса, жын қуаты жан жақтан келе береді ғой. Жын қуаты мына негрлермен байланысты болса, соның басымдылығы анау ағашта сол басымдылығы болады да, себебі енді оның жан қуаты өзінің ана тілмен байланысты ғой енді. Сол кезде онда ағашта жан әлсіз болады, ол текті ағашында. Көрдіңіз ба? Қазақ нәсіл жоғалады ғой. Нәсіл жоғалады, сосын енді ол өсіп келген кезде ол қазақшаға құмарлық қылмайды. Қазір мына орыс тілді бар ғой. Мәңгүрт деген. Орыс тілдің осы тек ағашында, міне тек ағашында ол керек. Біз көшірген кезде баланы бала кезден орысша үйретті, орыс не қылды. Қазір ол қазақша сөйлегісі де келмейді. Өйткені онда тегінде орыстық нәсіл басым тұр. Қазақтық нәсіл аз ғана. Су аз онда, онда оты көп. От деген қазір дүниежүзілік, міне сонда қазірде айтқан адам баласы бір тілің от, бір тілің су, абай бол тіліңді бұзып алма деп. Қазір осының бәрі діліміз бұзып алды. Сондықтан не істеп, бұны осылай ғана жын деген кезде от деу керек, жан деген кезде су деу керек. Енді топырақ қайдан пайда болады? Енді топырақ неміз? Біздің өзімізде ол топырақтың нұры, ол ақылымыз. Бәрінде басым тұрған топырақтың. Сол ақылға келіп жиналып тұр, көрдіңіз ба? Сол біздің ақылымыз да тұр. Ақыл немен байланысты? Ақылдың орны сондықтан біз тәнде. Егер де біз жалаңаш жүретін болсақ, біз қалай болса солай жүретін болсақ, біз ақылымыз бәрі кең болады. Қазір жалаң бас жүрген, жалаң бас жүргендердің бәрі ақылы кем ол. Ол қанша керімді, ол жындық қуаты, білімді болуы мүмкін, ол бірақ ол ақылы кем. Ақыл деген таразы енді. Ақыл деген таразы, онда ақыл енді қазір білімді, осы керемет, осы біздің елбасымыздан бастар, бұндай білімдер жоқ. Керемет, осы сарбаз болып тұр ғой. Біздің қоғамда жын ақылы үстем болып тұр ғой. Иә, сондықтан енді ақыл қазір жынға қызмет жасап кетті. Жын қазір, біз қазір жынды халықпыз. Бүкіл баламыздан бастап біз жынды елге, мемлекетке айналдық. Біз әлемнің жындылар мемлекетіне қосылдық. Бірақ жандық бола алмай жатырмыз. Әлемдер соны жанды деп жатыр. Сол жанды өсірудің қағидасының бәрі, ділдің бәрі. Жанның ақылы немен байланысты? Жанның ақыры ол іліммен байланысты, құпия біліммен. Ол мысалы болжампазды көріп білдік, түс көру, осының бәрі жанның ақылы. Түс жанға берілмейді, түс жанға берілмейді. Көрдіңіз ба? Қазір мына түс көру, егер мына түс көретін болса, онда жаны қояу деген сөз. Яғни жандық ақылы бар. Түс көру болса, аян онан жоғары, уақи онан да жоғары. Сөйтіп енді ол жанына құпия өсіретін болса, ол енді не? Ол енді мысалы жандық ақыл өскен сайын, неғылған сайын, ол кезде мына көп жағдайда мынау жын мен жанды тең қатар ұстау керек. Біз өгіз дүниеден безіп кетеміз да. Жан қуатты болатын болса, не қылатын болса, ол енді сен мына өмірдің, дүниенің мына негізіге алмайсың, оны кеққа жететпейсің. Егер де соны жүрттің бәрі дүниеден безетін болса, малдығын бағады, осынша шаруаның бәрі кім істейді? Жын керек қой. Қызық болса. Өмірдің қызық болса, бәрі ана әләуләйлеп концерт, той, осылардың бәрі өмірдің бір қызықтары ғой, осы жындармен болады. Бәріміз біз керемет осы жанды ақылды өсіріп жіберсек те мүмкін емес қой, бәрі бірдей болу мүмкін емес қой. Енді оның кезі бәрі мысалы менде жанды ақыл көп, мен ештеңе қызықпаймын да, керек жоқпын дүниенің. Бірақ керек жоқ дейін десең, біз өмір сүруге соған мұқтажбыз.
анау да керек, мынау да керек, жан-жағыңдағы керек болғаннан кейін амал жоқ, саған көресің. Бірақ қанағат болу керек қой, әрбір ненің бір мерасы болу керек. Әр нәрсенің ортасында, ортасы не дейді, ортасында ақыл тұр да. Мінекей, ілім мен білім ортасын таппасаң білім деген, ортасында ақыл. Ақыл немен байланысты? Ақыл тек. Енді соны ақылмен өлшеу керек қой. Ең тек дегеннің өзі ақыл ғой, соны Құранда айтқан ғой, сендер тектерін тану үшін жараттым деген, ол тек ең ақылдың жоғарғысы бізге Мұхаммед сүйіспеншілік махаббат, яғни әлемге деген махаббаттан тұрады. Сондықтан енді қазіргі жағдайда біз енді айтамыз, біз енді атымызды қазақшаладық, мен текті болдым дейді. Ақылым өсіп кетті дейді, олан ақыл өспейді оның. Ақыл немен өседі? Ақыл жанмен, аянмен, Құдай тануменен, мейлі ол орыс болсын, мейлі сен орыс, сен әкеңді өлсе де, әкеңді өлтірсе де, тікелей білсең де, сен алдыңа келді ме, атаңның құнын кешір дейді. Біз қазір жағдайда ол заманға бейімделуіміз керек. Біз әлеммен тату татты өмір сүруіміз керек. Біз әлемнен сол барын алуымыз керек. Қазіргі жағдайда біз не істеуіміз керек? Біздің ең қазір осы қазақ халқының ақымақтығы, орыс деген, біз орыс халқы тұрған кезде біз ешқашан да Қытайға ұнамаймын, төменге Қытай орыстан төмен. Орыстар мына хайуандармен байланысты, мына Қытайлар жәндіктермен байланысты. Біз жәндіктенуімізге болмайды. Нәсіл бізге орыс керек. Сондықтан біз орыстың нәсілін мен алып, сол нәсілді меңгеріп, сосын орыс халқын исламға кіргізіп, біз қазақ тілінің абыройын, біз қазір латынмен де, басқамен де қаламыз, біз қазақ тілінің абыройын, ділімізді орыс көтереді. Біз орыс халқын қазір осы мына зираттауға неге соны үйретуіміз керек? Біз осыған біз мамандар дайындауымыз керек. Орыс халқын біз әлемге, қазір бүкіл әлемге бір орыс ұлтының өзі қарсы тұрып отыр қазір. Америкадан қаншама бәрі ағылшындардың бәрі жабылып, бір орыс жеңілмей отыр бүкіл Еуропа. Сондықтан біз қазір орыс халқын өзінің жиендеріміз ғой. Біз қазір орыс халқын қайта қазақ қылуымыз керек. Ол қазақ қылу үшін несіне керек? Біз енді сол орыспенен сенің ғана обың керек емес, сен нең емес деп қайста, біз оған айтуымыз, айналайын мына кирилица деген кир бабамыздан, сендер біздің жаңа төмен ұлтсыңдар, біздің жиенімсіңдер, мынау таңба біздікі, бұрынғы номадтардың таңбасы сін деп, осындай біз саясат өзгертуіміз керек. Біз қашуымыз керек емес, қайта біз соны жаулап алуымыз керек. Олар қайта қайта айтуымыз керек. Орыстар бір біздерге қарағанда әділетті. Олар мойындайды, түсіндірсең, ғалымын түсіндірсең, шынымен мойындайды. А шында мынау қазақ халқы ұлы халық деп. Орыстар көбінесе жаңағы еті тірі ма, рухани жоғары, жаны тірі ма? Жоқ, рухани. Біздің адам, біздер қазақтың халқы негізі мойын халқы ғой, мойын. Жоқ, біз жанды халықпыз. Жанды ма? Бізде біз қазақ халқында қанша әйелдерімізде, біз қанша азғанмен де, көрдіңіз бе қандай аяндар түсті көрген таң қаласың да? Анау шалбар киіп, көтін ашып жүріп, небір түстерді көреді. Мана бұрынғы жанды ғой, жанды халық, бұрынғы жанымызды жоғалтпағанын көріп, кейде соны таң қаласың. А, мынау қасиет қой, оны баптасаң. Жақсы. Түс, аян, уақи, айырмашылық. Мінекей, осында мінекей, бір жерде түс адамның мына жүрек көзімен байланысты. Жүрек көзі ашылумен байланысты түсті көру, мына көру қабілеті. Бұдан біз енді көру қабілетінен еркектер ешқашан да әйелдерге жете алмайды. Мейлі қандай ғұлама бол, мысалы менің өзім қана қарапайым әйелдерден артық түсті көрем. Өйткені әйелдер көрген түймесінің қисық қадалғаннан дейін баяндап отырады да. Мен ондай ешқашан да көре алмаймын, ұмытып қаламын да, таң атқанша тұрғанша. Ал енді уақи деген нәрсе, ол есту қабілетімен байланысты. Мына Құрандағы мына уақи деген ол көру емес, уақи естіледі. Ол қалай естіледі? Еркектер көбінесе естиді. Мына қазір қалай есту арқылы бейнелеу, көру арқылы бейнелеу. Әйелдер жанмен көреді, еркектер жаны, еркектердің ғана естуші. Яғни есту деген қалай? Мына айтады, мына Америкада мынандай машина шығыпты, осындай десе, сен көзіңе көз алдыңа соны елестесетініңді бейнелейсің. Қазір мына осы бүкіл техника барлық еркектер шығарып жатыр ғой. Ол қалай шығып жатыр? Осы мына осының бәрі уақимен, естумен байланысты. Мына есту арқылы көру, есту арқылы мына бейнелеу, есту арқылы осы алу, ол ақпарат алу деген, ол үлкен дәреже, ол өте жоғары дәреже. Сондықтан уақи естумен байланысты, ал мынау аян дейді, мынау баян көрумен байланысты. Аянды көресің, бір нәрсені көресің, сандарды көресің дей қаласың да. Енді тағы да бар, көріп еститін уақыттарда болады екен. Әр аян мен уақи қатар келеді. Мысалы мендер көбінесе дауыс келіп тұрады, тапсырма беріп тұрады, айтылып тұрады, соны естем, ол уақи. Уақи. Кейде мен енді бір сандарды көремін, нені көремін, бір уақиғаларды көремін, есімде қалып қалады, ол аян. А кейде көремін неше түрлі бір уақиға бұрынғы болған жан, ол түс. Енді оны
оның ішінен керегін ғана аламын дейді. Ал мынау былай егде бір жамандықтарды көрсетіп жатса, соған амал жасаймын, сұраймын Алла Тағаладан. Я болмаса менің ол тәнімнен хабар біледі. Мен тазалығым кетіп қалған соң, басқа бір арам тамақ жеп қойдым ба, соң кетіп қалдым, сол сияқты нәрселер болады.